Ал Бергей және оның сыбайластарына қатысты сот ісінің екінші аптасы басталды. 52 томнан тұратын айыптау қорытындысын оқу аяқталған жоқ. Бүгін прокурорлар бюджет қаржысын жымқыру ісінің қалай жүзеге асырылғандығын айтып берді. Онда құрылыс-жөндеу жұмыстарына қатысты жалған келіссөздер мен келісім-шарттар жасалып келген. Соның негізінде құрылыс материалдары мен жұмыстарын жүргізу үшін деп бір күндік фирмалардың есепшотына ақша аударылған. Бүгінгі отырыста тергеу мекемесінде қамауда отырған Атырау қаласының бұрынғы әкімі Асқар Керімов өзіне тағылған айып бойынша алғаш рет тілшілерге тіл қатты. Естеріңізге сала кетейік, Керімов мырза қала басшысы ретінде бар-жоғы жарты жыл қызмет атқарған болатын. Ол өз кінәсін мойындаған жоқ және қылмыстық іс бір жақты қаралып жатыр дейді. Айтуынша, үлкен олқылықтармен басталған соттың далымында тергеушілер оның жазықты емес екенін дәлелдейтін түсініктемелерді іске қоспаған көрінеді. Кім мойнына алып, қылмысты мойындау шектеулер үйінде қамауда отыр, мойнына алмай басқа да өзінің кінәсіздігін дәлелдегендер қамауда отыр.